Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде ақпарат. Студияда Дархан Рахымжан. Президент Украина төңірегіндегі жағдайдың ұшуына байланысты тапсырма берді. Бұл туралы мемлекет басшысының кеңесшісі, баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желісіндегі парақшасында хабарлады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев премьер-министрге, президент әкімшілігінің басшысына және күштік құрылымдардың жетекшілері мен барлық әкімдерге Украина төңірегіндегі жағдайдың ұшуына байланысты негізгі әскери және азаматтық нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде шұғыл шаралар қабылдауды тапсырды. Парламент палаталарының төрағалары қабылданып жатқан іс-қимыл туралы хабардар етілді. Президент еліміздегі жағдайды өз бақылауында ұстап отыр деп жазды. Дәл осы тапсырма бойынша премьер-министр үкіметте шұғыл жиын өткізді. Мемлекеттік органдардың іс-қимылдарын күшейтуге бағытталған бірқатар міндеттер қойды. Тұрақтылық пен қоғамдық тәртіпті сақтау, көлік қатынасының қауіпсіздігі, денсаулық сақтау объектілерінің қызметі және басқа да мәселелерге назар аударылды. Өзге ақпарат, Шығыс Қазақстан облысында өткен түннен бері қар аралас жаңбыр жауып тұр. Таулы аумақтарда қатты көк тайғақ. Сондықтан Күршім ауданына қарасты Қойтас ауылындағы және Глубокий ауданындағы мектеп оқушылары онлайн оқып жатыр. Өскеменнің ең шеткі шағын ауданындағы нөмірі 49-шы мектептің бастауыш сынып оқушылары да сабақты үйден оқуда. Қазгидромет орталықтағы аймақта алдағы 2-3 тәулікте қолайсыз ауа райы сақталатынын хабарлады. Дегенмен қарашаның соңғы аптасында қайтадан күн жылына. Ұлытау облысында 30-дан астам көлік балшыққа батып жолда қалды. Қызылорда Жезқазған тас жолы толассыз жауған жаңбырдың кесірінен езіліп жүруге жарамай қалған. Қазавтожол мамандары арнайы техниканың күшімен 30-дан астам көлікті балшықтан шығарды. Жол тегістеліп көліктер қатынай бастады. Ал Түркияның басым бөлігінде нөсер жаңбыр жауып дауыл соқты. Бірқатар қалаларда ағаштар құлап, ғимараттардың шатырлары бүлін. Стамбулда қатты желдің кесірінен теңізде биік толқындар көтеріліп, қалааралық кеме қатынасы тоқтатылды. Ал Бурса мен Анталияда нөсер жауынан кейін көшелерді су басқан. Кей өңірлерде ауа райының қолайсыздығына байланысты мектептерде сабақ тоқтатылды. Мамандар алдағы демалыс күндері елдің көп бөлігінде қар жауып, боран соғады деген болжам жасап отыр. Төтенше жағдайлар басқармасы бірқатар аймақтарда сары және қызғылт түсті дауылды ескерту жариялады. Апта соңында еліміздің солтүстік және батыс бөлігінде қатты желмен жауын шашын болады. Ауа температурасы күрт төмендейді. Су тасқыны сел болу қаупі де жоғары. Теңіздерде биік толқындар көтерілуде мүмкін. Сондықтан тұрғындар абай болулары қажет. Исландия астанасы маңындағы вулкан атқылауын жалғастырып жатыр. Одан өткен түні лава төгіліп, көкке қып қызыл шоқ пен қою түтін көтерілген. Айта кетсек, бұл жанартау кейінгі 3 жылда осымен 10-шы рет оянып отыр. Және де оның әзірге сөнетін түрі жоқ. Исландия метеорологиялық кеңсесінің хабарлауынша, бұл жолы вулканның қуаты осалдау. Және де оның көкке күл шашуынан әуе қатынасы доғарылмаған және инфрақұрылымға зақым келмепті. Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху халықаралық қылмыстық соттың шешімін антисемиттік деп атады. Айта кетсек, бейсенбі күні әлемдік әділет органы Нетаньяху және оның бұрынғы қорғаныс министрі Иов Галантты тұтқындау туралы ордер жариялады. Соттың мәлімдеуінше, екі лидер Газа секторында бейбіт халықты қырып, қудалап, аштыққа ұшырата отырып, әскери қылмысқа барды. Алайда Израиль Гаагада орналасқан соттың құзыретімен бірге ол жоққа шығарды деп айыпты жоққа шығарып отыр. Елгуралай, Түркістан облысының полицейлері екі тәулік ішінде мал ұрлығына байланысты 6 қылмысты ашты. Барымташылардан 114 мал табылған. Мәселен, Бәйдібек ауданында тұратын 24 жастағы күдікті жылқыны үйірімен ұрлап кеткен. Шопан болып жұмыс істейтін жігіт жайылымнан 24 жылқыны қолды еткен. Ал Шардара ауданында ұсталған қылмыстық топтың мүшелері шаруа қожалықтарынан қой ұрлап, кейін мал базарда сатқан. Қазір барлық күдіктілер қамауға алынып, тергеу жүріп жатыр. Шығын көлемі шамамен 20 миллион теңге. Лондонда 250-ге жуық жаңа технология саласында жұмыс істейтін қазақ бар. Олар Еуразиялық стартап хабын құрып, инновациялық жобаларын жүзеге асырып жатыр. Туманды Альбиондағы тілшіміз Марина Бекенова толығырақ айтады.
Жәнібек Каймулденов Павлодардың тумасы. Лондонға 3 жыл бұрын көшіп келіп, толықтырылған шымдық технологиясына негізделген стартап жобамен айналысып жүр. Ол ойлап тапқан көзілдірік арқылы қолданушы әйнек экранынан қосымша ақпарат оқи алады. Я верю, что через 10 лет. Ол технологияны 10 жылдан кейін адамзат кеңінен қолданады деп сенемін. Алпауыт компаниялар соған жетемін дегенше менің өнімім көш ілгері болады. Еуразиялық стартап хабта осында 250-ге жуық дарынды отандасымыз жұмыс істейді. Орталықтың мақсаты сол жастарға әлемдік нарыққа шығуға көмектесу, инвесторлармен байланыстыру. Сол арқылы еліміздің дамуына үлес қосу. Біздің еліміз сол Қазақстан, ол жағынан ойлаймыз, ол жақта нені жақсартуға болады, ол жақта жақындарымыз бар. Хабтың соңғы ақжолтай жаңалықтарының бірі, екі стартапер акселерациялық бағдарлама деңгейіне жеткен, әрқайсысы өз жобаларын дамытуға 100 000 фунт көлемінде инвестиция тартып отыр. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания. Жамбылда енді учаскелік дәрігерлер жаяу жүрмейді. Өткен аймақтағы үй-үйді аралайтын ақ халаттыларға санитарлық көлік кілттері табысталды. Жол талғамайтын 20 көлік алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарына берілді. Салтанатты шара барысында алдымен аудандық ауруханаларға 2-3 көліктен берілді. Сондай-ақ бірнеше облыстық және қалалық аурухана ұжымдары бір-бір көліктің кілтін алды. Бұған жергілікті бюджеттен 520 миллион теңге бөлінген. Ал жыл соңына қарай тағы 13 автокөлік беріледі. Айта кетейік, бүгінде аудандық медициналық ұйымдарда 235 санитарлық автокөлік бар, алайда оның тең жартысына жуығы тозып кеткен. Учаскелік дәрігерлердің жұмысын жандандыруға үлкен жәрдемін жасайды. Осы санитарлық автокөлікпен әрбір учаскелік дәрігер мейірбике уақытылы көмегін жасайды деп білеміз. Үлкен рахмет, алғысымыз шексіз. Астанада мүмкіндігі шектеулі жандар марапатталды. Халықаралық мүгедектігі бар адамдар күні қарсаңында Аманат партиясының қолдауымен Қазақстан мүгедектер конфедерациясы ұйымдастырған 17-ші Жан Шуақ қоғамдық сыйлығын табыстау кеші өтті. 2008 жылдан бері 90-ға жуық адам марапатталды. Биыл ашық дауыс беру нәтижесінде ұйымдастыру комиссиясының шешімімен 8 лауреат анықталып, 1 миллион теңге ақшалай сыйлыққа ие болды. Мәжіліс спикері Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов ерекше қажеттілігі бар азаматтардың тұрмысын сарту мәселесі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың назарында екенін атап өтті. Сондай қатысушыларды ерік жігер мен ұлтжандылықтың нағыз үлгісін көрсетіп, келе жатқан жеңімпаздар деп атады. Бүгінде мемлекет, қоғам мүгедектігі бар адамдардың мәселесіне ерекше көңіл бөліп отыр. Барлық түйткіл ашық айтылып, жан-жақты көтеріліп жатыр. Мәселен, мемлекет басшысының тапсырмасымен биыл елімізде пилоттық жоба қолға алынды. Ол мүгедектік тобы туралы шешімді тиісті мекемелерге бармай-ақ қашықтықтан алуға мүмкіндік береді. Алматы облысында туристер саны рекордтық көрсеткішке жетті. Осы жылдың алғашқы 10 айында өңірге 1 миллион 600 мың қонақ келген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 31% артық. Осылайша Қазақстан шет елдік саяхатшылар үшін танымал бағытқа айналып келе жатыр, дейді туризм саласына жауаптылар. E-қонақ жүйесінің мәліметінше 2024 жылдың 10 айында өңірге 111 мыңнан аса шет елдік аяқ басқан. Бұл 2023 жылғы көрсеткіштен 73% жоғары. Мамандар мұндай өсімді елдің табиғи байлығымен мәдени мұрасына деген қызығушылықтың артуымен байланыстырады. Соның ішінде ұлттық парктер аумағындағы тұмса табиғат саяхатшыларды өзіне ерекше баурап отыр. Іле Алатау 790 мың халық келген, және де Көлсай көлдері 363 мың халқымыз, және де Шарын ұлттық паркіміз 120 мың халық келген. Оны алдыңғы жылмен есептеп көрсек, 2 есеге өсіп отыр туристтар саны. Әзірге айтарымыз осы, алда ауа райы мәліметін көріңіз. Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірейім, 22 қараша жұмаға арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн құбылмалы, Көкшетау мен Павлодарда қар жауады, күндіз 3-4, түнде 8-9 градус суық. Петропавл мен Қостанайда күн ала бұлтты, күндіз 0-2-5, түнде 9-10 градус төмен болады. Қарағандыда қар жауады, күндіз -4, түнде -8, Жезқазғанда жауын шашынсыз, күндіз 1, түнде 4 градусқа дейін суытады. Шығыста, Семейде күн бұлттанып, Өскеменде қарарлас жауын жауады, екі аймақта да ауа температурасы күндіз 0, түнде 3-4 градус суықты көрсетеді.
Батыста күн ашық, Оралда ғана өткінші жауын жауы мүмкін. Орал мен Атырауда күндіз 0-6-7, түнде 1-2 градус жоғары. Ақтөбеде күндіз плюс 2, түнде минус 3, Ақтауда күндіз 12, түнде 6 градус жылы болады. Оңтүстікте Талдықорған мен Қонаевта ғана қарарлы жаңбыр жауады. Сынап бағанасы күндіз 1-3 градусқа көтеріліп, түнде минус 2, минус 3 градусқа дейін түседі. Түркістанда күндіз плюс 11, түнде минус 1, Таразда күндіз 3, түнде 0, Қызылордада күндіз 4 градус жылына, түнде 3 градус суықты көрсетеді. Мегапостерге тоқталсақ, Шымкентте күн ашық, күндіз 12, түнде 4 градус 0-ден жоғары. Алматыда қарарлас жаңбыр жауады, термометр бағаны күндіз 4 градус жылына, түнде 2 градус суықты көрсетеді. Астанада да қарарлас жауын жауады деп болжайды синоптиктер, күндіз 0-ден 2, түнде 8 градус төмен болады. Назарларыңызға рахмет, арнадан алыстамаңыз.